Отандық өнімге кең өріс, бәсекелестікке қабілетті тауар шығару заман талабы. Қордай ауылында іске қосылған жем зауыты бүгінде өз өнімдерін тек өңірге ғана емес, Алматы облысымен қатар Қырғыз еліне де шығара бастаған. Мал және құс шаруашылығына қажетті жем жұмдарды даярлайтын өндіріс орнынан Бақытжан Советұлы айтып береді. Жобалық сметалық құны 223 миллион теңге болатын Қордай жем зауыты 2018 жылы жүзеге асқан болатын. Содан бері бір толастаған емес, жылдан жылға жұмыстарын жандандыра түскен олар бүгінде малмен қатар құс жемдерін де даярлайды. Ал оған қажетті шикізат, масақты дәнді дақылдар осындағы дала еңбеккерлерінен алынады. Зауытта 21 адам жұмыс істесе, оның барлығы жергілікті тұрғындар. Бірінші, ең бірінші ұрпақ, он бидай, бәрі дробилкаға түседі, бәрі дробитетті, сыртта алты бункер бар. Сол бункерларға бәрі нори арқылы көтеріліп соған құйылады, норидан бері қаратай висовой бункерларға келеді, висовой бункерға бер жағынан смеситель тұр, сол смесительге премикстар қосылады, чисто экологический заттар қосылады, содан смесительде бәрі араласады да грануляторға барады. Гранулятордан пар береді да, гранулировать етіп, жаңа готовы продукция шығарылады. Мал мен құс жемінің қуаттылығына қарай бірнеше түрін шығаратын зауыт алдағы уақытта тағы бір цехті іске қоспақшы. Өндірістік кооператив төрағасының айтуына қарағанда, құстармен қатар қазір үй жануарлары мен балық жеміне де тапсырыс көптеп түсіп жатқан көрінеді. Осыған орай олар балық шаруашылығын дамытып, жаңа технологияларды іске қосуды жоспарлап отыр. Содан кейін балық өсірсе болады, дәрі ауылдың жанынан су ағып жатыр. Енді карповый дейміз, форель дейміз, оны да дамытсақ деп отырмыз, алда қойып отырмыз мақсатта. Егер оның бәрі орындалса, енді бүт ауылдарда енді бір 20-30% халық жұмыс істейді деп ойлап отырмыз. Сонда іспен айланысса, ешкімнен енді независимый ғой. Өзімен өзі мұны жем дайын тұр өзіміз. Құс шаруашылығын қолға алған кооператив мүшелеріне тиісті жемді өздері жеткізіп береді. Тауық етін өткізуге де көмектерін көрсетіп жүр. Соның арқасында Қордайда құс шаруашылығымен айналысушылардың қатары күрт өскен. Бұл құспен айналысып жатқанымызға мына екінші жыл кетіп бара жатыр. Осы мына біздің мына жердегі қазір мына зауытымыз өздері осындай предложение жасады. Соны біз қабылдап алдық тағы мына ненің бәрін сол кісілер тұрғызып берді. Біз ақшасын төледік. Балапандарды сол кісілер әкеп беріп тұрады. Кәсіпорын өнімдері мен кооператив мүшелері ғана емес, осы өңірдегі барлық мал және құс ұстаушыларды қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар артылған жемдерін Алматы облысы мен Қырғыз еліне де жөнелтуде. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақытұлы, Жамбыл Ньюс.